футбол сүйер қауым асыға күткен қазақстан чемпионаты қайта тоқтатылды бұл жолы еліміздегі эпидемиологиялық ел ахуалдың күрт ұшығуы салдарынан аяқ топ шеберлері екі апта жасыл алаңға шықпайды яғни коронавирусқа байланысты жағдай жақсарып карантин өз нәтижесін берсе ғана ойындар шілденің 19нан бастап ұйымдастырылады жалпы бүгінгі күнге дейін премьер лига командалары арасында үш тур өтті жергілікті қызыл жар соңғы кездесуде көкшетаулық оқжетпеспен күш насып басым түсті келесі қарсылас тараз қазір петропавлдықтардың қоржынында үш ұпай бар турнирлік кестеде тоғызыншы орында тұр